Осы сынды кітап туралы бірнеше құнды пікірлерді сіз де жақсы білесіз. Расында, қай ғасырда да кітаптың алатын орны бөлек. Кітап кемелденуге көмектеседі. Қаншама технологиялар шығып жатыр. Бірақ бұлардың бәрі кітапты алмастыра алмасы анық. Оқыған адамның күні қашанда жарық. Түркістан Серікбай Маханов. Тарих тараң сыр жетіп ғасырлардан, көкте күнім Түркістан жарқыраған. Ән арнадым, рұқсат ет, бас иемін, тебіренттің рухың мен асыл бабам. Қожа Ахмет ойын тербеп шарлаған, болашақтың шамын жағып Түркістан. Кемтарларға дер кезінде дем беріп, сая болдың кезі болса шаршаған. Мағжан Жұмабаев, Түркістан. Түркістан екі дүние есігі ғой, Түркістан ер түріктің бесігі ғой. Тамаша Түркістанда жерде туған, түріктің тәңір берген есебі ғой. Ертеде Түркістанды Тұран дескен, Тұранда ер түрігім туып өскен. Тұранның тарихы бар толқымалы, басынан көп тамаша күндер өшкен. Түркістан, исі қазақ қастерлер кие қонған Түркістан, қақ басына ел түркінің ие болған Түркістан, хандар менен билерге тұрақ болған Түркістан, имандылық жолына шырақ болған Түркістан, Ұлы Жібек жолында басып өткен Түркістан, тай қазанның төріне қайта келген Түркістан, топырағын құт тасыңда асыл еткен Түркістан, иман келген жандар тілегін қайта келген Түркістан.